Быйыл шахардағы 9 шақырым құбыр жаңартылған. Нұрсая, Әуезов көшелеріндегі ескі құбырлардың жұмысы аяқталуға жақын. Жауаптылардың айтуынша, қазір әлеуметтік маңызы бар нысандарға жылу беру кезең-кезеңімен жүзеге асып жатыр. 1034-й орталық жылу электр орталығынан алатын болсақ, 14-й мына бірінші участок дейміз. Атырау су арнасы, Атырау облыстық су арнасы мекемесі тарапынан жылуға қосылады. Қалған 110-й мынаға жеке жылу қазандықтарынан, яғни айтқанда мына біздердегі тұрғын үй қалашықтары жеке өз алдына автономдық үйлер жылу алынады. Бүгінгі таңда толық қысқа дайындық жұмыстары аталған үйлерге жүргізілді. Үйдің келбеттерінде апатты болып тіркелгенмен ішкі жылу құбырлары біздің әкімдік тарапынан апаттың алдын алатын қазанның 15-нен бастап тәулік бойында жұмыс жасайтын арнайы екі топ бригада шығады. Бұл апатты алдын алатын бригадамен қандай да бір квартира пәтерішілік болсын, енді негізгі жұмыстар үйге дейінгі жылу және су салқын су құбырларын жөндеу көмектеседі. Ал енді кей пәтерлерде мүмкіндігі жоқ болған жағдайларда енді көмектесуге тура келеді. Бұдан бөлек шаһардағы тұрғын үйлерге коммуналдық қызмет көрсету жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де жылыту маусымына дайын дейді мамандар. Аталған бағытта 13 жылу бекеті қызмет көрсетеді. Қалада өзімде 45 жылдан бері жұмыс істеп жүрмін. Мен мына опытқа қарағанда мына осы айда жылы болады. Сосын жаңа жылуды жібергенде совет үкіметінен бері 16-сында беріп жүрміз ғой. Ол бостан босқа үйтіп определять етпеген болар күн. Неге десеңіз, жаңағы біздің мына ПТС-тарымыз жылу жіберетін мекемелеріміз сыртқы температураға қарап береді жылуды. Қазір егер де біздер ашып жіберсек, жылуды беретін болсақ, ол қазір самотекпен тек просто тек қан жылым суды айдайды, давление бермейді. Сондықтан халыққа ақшаның төлемақысы начислениесі басталады. Сондықтан ол халық банағы алмаған жылуға ақша төлей бастайды. Со ПТС ол жаңа нөлден төмен түспей жылуын давлениесін көтермейді теплопункт. Сосын қаланың бәрі беріп болғанша теплопункттар өзінің манағы режимін алып болғанша жаңағы үйге квартирге жылу бармайды. Жылыту маусымына байланысты тұрғындар мазалайтын сауалдарына жауапты 109 нөмірі арқылы біле алады. Нұргүл Сағындықызы, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.